Хабарымыз жалғастырамыз. Отанына адал қызметіне берік, еліміздің қорғанысын қамтамасыз ететін әскери сала дәл осындай азаматтарды талап етеді. Облыс орталығында қызметін абыроймен атқарып жүрген үздік офицерлер марапатталды. Капитан Галим Ахмеевтің бұл салада қызмет атқарып жүргенне 6 жылдың жүзі болыпты. Талабы мен талғамы жоғары әскери маман болды, бала кезінен армандаған. Сөйтіп 2010 жылы қызметін атқыштар взводының командирінен бастайды. Жылдар бойы қызметіндегі үздік көрсеткіштерімен ерен еңбегі бүгін бағаланып, үздік офицерлер қатарынан көрінді. Кіші жасынан әкем үлгі болған соң мен осы офицер жолын таңдадым. 2006 жылдан бастап Петропавл қаласының әскери училищесін бітіріп, 2010-да Қарағанды облысына атқарылдым, қызметімді атқардым. 28 жастағы капитан осы уақыт ішінде жұмыс бабы бойынша отбасымен бірге бірнеше рет қоныс аударған. Алайда жұбайы Дана Ахмеева бұндай өзгерістерге тез үйреніп кетіпті. Болашақта ұлының да әкесінің жолын қуып, қарулы күштер қатарында қызмет етсе деп армандайды. Офицердің жолдасым болуға мен өте қуаныштымын. Менің жолдасым офицер деп мен басымды көтеріп тек жүрем. Балаларым да ұлым да офицер болса, мен өте қуанышты боламын. Жылдар бойы отанына абыроймен қызмет етіп, жоғары нәтижелерге қол жеткізген үздік офицерлер алғыс хат және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Кештің негізгі мақсаты офицерлердің жауапты, осы маңызды мамандығын насихаттау халыққа. Олардың бүгінгі үздік құрметке, үздік атаққа қалай жеткендігін айтып, солардың үлгісімен басқа да офицерлерді жеке құрамды тәрбиелеп, сондай үздік офицер болуға үгіттеп насихаттан. Салтанатты жиынның соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Эльмира Садуақасова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.